Было бы опасно. Навешивает с углового Тони Кросс. Отличный сейв вратаря. Алло. Гризманн мяч теряет. Е, мен саған айттым ғой, балдармен отқан кезде звондай берме деп. Е, ауырып жатса, не істеймін мен? Саған врачпын ба? Барсай аптекаға или скорый шақыр. Хорошо они с мячом Е, работают. давай, короче, мен қолым бос емес. Тыныш па бәрі? Е, азаннан кешке дейін үйде отырады. Сол бір балаға қарамаса, не істеп отыр деймін да. Балаңа бірдеңе болып қалды ма? Е, температурасы көтеріліп жатыр дейді әшейін, как будто мен врач ұқсап. Е, давай, брат, бастайықшы. Брат, өзің білесің ғой, негізі саған айтқан ақылым емес. Біле білсең, олар сенің Алла алдындағы аманат. Ертең қиямет күні сен олар үшін жауаптысың. Тем более бір балаға жете алмай жүрген қаншама отбасы бар. Е, тасташы бұл бәлені, отбасың артық қой. Жүріп кеттік.